нигерия әскері борно штатында букахарам ланкестік тобы тұтқында ұстаған 330-дан астам адамды босатып алды олардың арасында 200-ге жуық бала бар осы операция кезінде 30 содырдың көзі жойылды Есерінде сала кетейік букахарамның нигерия аумағында экстремистік шабуылдар жасап келе жатқан 5 жылдан асты олар ресми үкіметке қарсы күрес жүргізіп сарбаздар мен полицейлерге үнемі қастандық жасап келеді радикалдардың қолынан көп жағдайда бейбіт тұрғындар қаза табуда содырлар сойқаннан барлығы он мыңнан астам адам ажал құшты соңғы екі жылда харам нигерияның солтүстігіндегі үлкен аумақты басып алды және көшлесі нигер чат және камеруңға да жие шабуыл жасауда